Мектеп барлық рухани өркениеттің ошағы. Тағылымы терең өнер, ұстаздық өнер. Табиғи дарын иесі, ізгілікті ізденіс пен ерең еңбек ұстаз еңбегімен шатастырылады. Ыстық қайрат, нұрлы жүрек иесі, жарық сәуле шашатын тұлға ол ұстаз. Ендеше өмірдің тұтқасын ұстауда бүлдіршіндерге 42 әріпті танытып, сапалы білім мен саналы тәрбие беріп, оларды азамат атандырудың өзі бір үлкен күш. Сондықтан да ұстаздың еңбегі ұлы еңбек. Мен Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жаңатас қаласындағы Мұхтар Әуезов атындағы мектеп гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі Жүсепова Роза Кенбайқызы. Ақырын жүріп анықпас, еңбегім кетпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп ұлы Абай айтып кеткендей, бастауыш сынып мұғалімі ретінде 20 жылдан аса уақытымды білім алушыларының бойына тың білім мен адамгершілік қасиеттерді дарытып келемін. Шығармашылық тақырыбында жүзеге асыру мақсатында оқушылармен өткізген ашық сабақтарында оқушының жас ерекшелігін ескере отырып, түрлі әдіс-тәсілдерді пайдаланып келемін. Оқуға құштар мектеп жобасы аясын жүзеге асыруда оқушыларды қызықтырып эстафета, тізбектеп оқу әдістерін қолданып келемін. Оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыру мақсатында авторлық бағдарлама құрастырып, республикадан 2-ші орынды иелендім. Тәжірибем аудан көлемінде таратылуда. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтың бастауымен елордада бастауыш мектеп білім мен ғылымның бастауы атты бастауыш сынып мұғалімдеріне арналған съезіне қатысып, бастауыш сыныпта оқытылатын пәндер бойынша білім мазмұнын жаңарту, бастауыш тәрбие мен оқыту жүйесін дамыту, білім алушылардың оқу жетістігін бағалау сынды өзекті мәселелерді талқыладық. Мұғалім қашанда еліміздің білім беру саласындағы басты тұлға. Осыған орай Жамбыл облысы әкімдігінің білім басқармасының ұйымдастыруымен өткізілген дөңгелек үстелде білім алушылардың оқу жетістігін бағалау тақырыбында баяндама оқыдым. Өз білімімді үнемі дамыту мақсатында түрлі біліктілік арттыру курстарына қатысып келемін. Атап айтсам, бастауыш мектепте математикадан олимпиада есептерін шешу жолдары мен тәсілдері, мұғалімнің пәндік кәсіби құзыреттілігін дамыту, мұғалімнің тәжірибесіндегі зерттеуі. Міне, осы алған білімімді курстан өткен соң тәжірибемде жүзеге асыра отырып, әріптестермен бөлісудемін. Мектеп тренер ретінде сабақты зерттеу тобын құрып, білім сапасы төмен сыныптарда зерттеу жүргізіп, білім сапасын көтеру мақсатында жұмыстанып келемін. Серіктес мектеп мұғалімдеріне семинар практикумдар өткізіп, іс тәжірибемді баспа беттеріне жариялап келемін.